Және бір сұрақтардың көп қойылатын сұрақтардың бірі. Енді баршамызға белгілі ғой. Дінді әлемде діндер өте көп та. Өте көп. Әр дін өзіне ақиқат деп айтады. Кейбіреулер келеді, ба, діндер көп қой. Сонда бір қайсыдан ақиқат? Немесе діннің барлығы бірдей ме деген сұрақ қояды. Алла субханаһу ва тағала Құран-ы Кәрімде инна дина индаллахи ислам деді. Алланың құзырында қабыл болатын дін ислам дін деп неғылды анық айтты. Дінде кімде кім Алланың дінінен басқа, ислам дінінен басқа дінді қалайтын болса, ол қабылданбайды деді. Ол қияметте зиянға ұшырағандардың қатарынан болады деп Құранда анық айтып қойды. Сол үшін Алла Тағаланың құзырында қабыл болатын дін бұл ислам діні екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям келгеннен кейін неғылды? Пайғамбарымыздан алдыңғы діндер неғылды? Өз күшін жойды. Осы жерде бір ескерте кететін нәрсе бар. Алайда дініміз өзге дін өкілдерін қаралауға, оларды кінәлап даттауға не бұйырмайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Мединеге келген уақытта да Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Мединеде мұсылмандар болды, және де мұсылман емес қауымда тұрды. Және өзге дін өкілдері де болды. Яхудилер де болды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям барлығымен неғылды? Жақсы қарым-қатынаста болды. Оған дәлел және бір айта кететін нәрсе, Умар ибн Хаттаб халифа кезінде Сирия қаласында, Шам қаласында неғылды? Тұрғындармен келісімшартқа отырды. Сонда оларға неғылды? Оларға амандық, тыныштық, діндеріне де және құлшылықтар, ғибадатханаларына да ешқандай зиян берілмейтіндігі неғылды? Жайында ол кісі неғылды? Хат жазды. Келісім. Бұдан шығатын нәрсе, мұсылман адам әрине біз айтамыз алланың құзырында қабылдың ислам дін деп айтамыз, алайда өзге дін өкілдерімен де қарым қатынас жасаған уақытта олардың да құрметін орнына қою керек, өйткені адам ретінде алла тағала құран кәрімде уалақад каррамна бани адам дейді. Шынында біз адам баласын ардақты еттік дейді. Адам баласы ма, оның хақысы бар сізде. Қандай хақысы бар? Оның сізде адами хақысы бар. Адами ретінде оны құрметтеуіңіз керек. Адами болмысын құрметтеу керек. Өйткені алла субхана ва тағала адамдарды өзгелерден неғылды? Ерекше құрметті етіп жаратты. Мынау хадисте келеді ғой, көрші мәселесі бойынша үш түрлі болады дейді көрші. Бірі қандай? Бірі мұсылмандық, туысқандық, көршілік хақысы бар. Екінші туыстық жоқ, бірақ мұсылман, көрші. Оның екі хақысы бар: мұсылман және көрші. Үшінші бар: мұсылман емес, алайда ол сенің көршің, ол сенің көршің хақысын беруің керек. Сол үшін көршілік хақысын да сен оған беруің керек. Жибрил алейхиссалам айтады ғой, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға көрші жайында сондай көп қатты өсиет қылады да, насихат етеді. Сонда мен қорқтым дейді де, көрші де бір біріне мұра болып қала ма, мұрагер болып қала ма деп қорқтым дейді. Қараңыз, сол үшін бұл жерде не, адам болса, адам болғаннан кейін сіз оның құрметін орнына қоюыңыз керек. Және де алла тағала құран кәрімде фаин әсләму фақад ихтадау дейді. Егер олар аллаға сенсе, иман келтірсе, ақиқатын тура жол тауыпты дейді. Егер олар бас тартатын болса, қабылдамайтын болса, саған не, саған жеткізе қона дейді. Және Құранда да келеді, уама аля расули илляль балах дейді. Пайғамбарларға міндеттелген нәрсені бұл жеткізбеген. Сол үшін құрметті жамағат, әрқашанда мынау біз әрине айтамыз, біз ислам дінін мұсылман қауымымыз. Алла тағала Құран кәрімде ислам діні ақиқат дін деп айтты. Сонымен қоса не, өзге де адамдармен, өзге де дін өкілдерімен дұрыс қарым қатынаста болуға неғылды? Шақыр дейді. Сол үшін не, мұсылман адам әрқашанда не, барынша қолынан келген жақсылығын аямау керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді: "Әл муслим мен сәлима нәсе мин лисанихи ва йадихи". Шынайы мұсылман кім деген кезде, шынайы мұсылман бұл өзгелер, өзге адамдар, қараң, өзге адамдар оның тілінен де қолынан да зиян көрмеген адам дейді. Бітті. Қараң, өзге адамдар тілінен де қолынан да зиян көрмеген адам дейді. Және бір хадисте келеді: "Хайрун наси анфа'ухум лин-наси". Адамдардың ең жақсы деп атады. Ең жақсысы бұл не? Адамдардың ең жақсысы бұл адамдарға пайдалысы. Мұсылманда жалпы қоғамға, адамға пайда келтіру бұл адамдардың беделін көтеретін нәрсе. Бұл адамдардың былай айтқан уақытта өзге адамдардың да осы исламға келуіне, немесе исламға деген ой өрісінің өзгеруіне жақсы жаққа қарай әкелетін нәрсе де. Бірде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында бір бәдәуи шөлдел арабы мешіттің бұрышына келіп неғылды, кішілерге шықты. Сонда сахабалар ұрмақшы болды жаңағы адамды.
Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тиіспеңдер деді. Былай қарап тұрсаң, ол мешітті былғап атыр да. Біз намаз оқитын, құлшылық қылатын орынды мына ластап атыр да ол. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тиіспеңдер деді. Анау кісі не қылды? Қажет өтіп болғаннан кейін оны пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям шақырып алды. Шақырып алғаннан кейін түсіндірді, бұл мешіт, бұл жерде далаға шығуға болмайды. Бұл жерде Құран оқылатын жер, Алланы еске алатын жер, намаз оқылатын орын деп не қылды? Мешіттің несін бізге оған түсіндірді да. Қандай орын екен? Сонда ол кісі не қылды да? Алла тағала Мұхаммед пен мені мейіріміңе бөлеген деп айтты. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям неге жанына қарап тұрды да, жаңағы адам, неге сен Алланың мейірімі кең ғой, неге сен оны екеумізге ғана айтып жатсың, неге бұларға айтпай жатсың деді да. Өйткені қалғандар оған қопалдық қылды да. Ұрмақшы болды. Қараңызшы, ананың бір жақсы сөзінен, пайғамбарымыздың жақсы іс әрекетінен не қылды? Әйтпесе мешіт былғап жатыр ол. Және жерін мешітті былғап жатыр. Анадан не қылды? Хидаятқа келді. Сол үшін адам баласы не әрқашанда қандай адам болса да жақсы қарым қатынаста мәміледе болу керек. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді ғой. Ей адамдар дейді. Адамдардың ешқандай артықшылығы жоқ дейді. Қараңызшы. Адамдардан ешқандай артықшылық жоқ. Ақтан қараның, араб пен араб емесін айырмашылық жоқ. Қызыл мен ақтың тек қана немен тақуалықпен ғана бар дейді. Иманмен ғана бар екен. Алла тағаланың құзырында. Сол үшін құрметті жамағат, әрқашанда біз өзіміздің осы құлшылығымызға бекем болуымыз керек. Құран кәрімде Алла тағала бізге мына дұғаны үйретті. Раббана ла тузиғ құлубана бағда из хадайтана. Уа Раббымыз, қара, бізді тура жолыңа бастағаннан кейін біздің жүрегіміз ауытқып қойма. Былай айтқан кезде бізді діннен шығарып жіберме. Бізді осы неде бекем қыл деген әңгіме. Сол үшін де әрқашанда біз дұға етуіміз керек. Уа Раббым, бізге тура жолыңа бастағаннан кейін бізді адастырмағын деп, және де өзге адамдармен дұрыс жақсы қарым қатынаста болуымыз. Әл Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.